Сырым ауданы Сарой ауылында самбо күресінен аудандық турнир өтті. Бұл сынға 9 бен 11 жас аралығындағы спортшылар қатысты. Мұз әлемдегі бәсеке қазақ күресі және еркін күресінен КСРО спорт шеберіне үміткер, жоғары санатты жаттықтырушы Ереш Бесенғалиевтің 60 жас мерейтойын арналды. Ереш Бесенғалиев ұзақ жылдар бойы самбо спортмен айналысқан азамат, аудан, облыс, республика көлемінде чемпиондар даярлаған білікті бапкер. Ардақты ұстаздың құрметіне арналған турнирдің ашылу салтанатында аудан әкімінің орынбасары Ерболат Ахметов ел ағасына аудан басшысының құттықтауын жеткізіп, еңбек даңқы төсбелгісін табыстады. Ауылға келгелі осы мектептің дене тәрбиесінің мұғалімі болып орналасқаннан кейін осы самбо күресінен және дзюдо күресінен біздің балдарға ұстаз болып, 74-ші балдардан бастап, осы қазіргі мектеп қабырғасында жүрген қазіргі оқушыларға шейін әлі сол күрес тәсілін үйретіп келатыр. Палуандар сайысқа жақсы дайындықпен келген болсында 113 жас палуан 9 салмақ дәрежесі бойынша өзара бақ сынасты. Белгілі бапкерден тәлім алған шәкірттері жастардың сайысын көру үшін келді. Жас буын балаларға үлкен жарыс болып отыр. Сол жарысқа енді осы шәкірттер атынан өзіміз келіп қолдау білдіріп, осы ағайымыздың үйреткен нәрселерін соны еске алып, осы жерде сондай бір ағайымыздың жүлдесіне арналған мерейтойға сол келіп осы жарысқа тамашаладымыз. Шара соңында жас самбошыларға ауыл азаматтарының демеушілігімен сый-сияпаттар табысталды. Бапкер баулыған спортшылар ұстаздарына қазақы дәстүрмен ат мінгізді. Камила Темрешева, Дәурен Қажахметов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.